Selametsizdir mi oyuncusu oğuşuların? Kanalıma hoş geldinizdir. Kanalıma tırkildim ıtpağınızdır. Bugünkü videoda Kazakstan tarih pani boyunca 90'lık tapsırmasını talaytın bulamın. Bu bizde qoğamdıq jene de gumanitarlıq bağıt boyunca jene de jaralsın matematika bağıtı boyunca 90'lık. Birinci tapsırma orta asırlıq memleketler boyunca берлин кестені толтырыңыз. Яғни ерте орта ғасырлық мемлекеттер бізде түрік қағанаты, батыс түрік қағанаты, түркештер, Қыпшақ хандығы. Сіздер осы орта ғасырлық мемлекеттердің хронологиясымен бір ғана өзара байланысын жасайтын боласыздар. Бірінші тапсырма 5 ұпаймен бағаланады. Мен сіздерге бірінші тапсырмаларды түсіндіріп өтемін, соңында жауаптарын көрсетіп боламын. Қарағы екінші тапсырмаға кетейік. Ерте орта ғасырлардағы мемлекеттер мен қазіргі қазақ мемлекетінің қалыптасудағы өзара сабақтастықты анықтаңыз. Яғни, ерте орта ғасыр мен қазіргі уақыттағы сауда, мәдениет, шаруашылықтың сабақтастығын жазатын болсақ, бұл бізде екінші тапсырма 6 ұпаймен бағаланады. Қара үшінші тапсырма. Деректерді және өз біліміңізді қолдана отырып, Қазақ хандығының құрылуы туралы пікіріңізді тұжырымдаңыз. Мұхаммед Хайдар Дулати тарихи Рашидатты еңбегінде былай дейді. Ол кезде Дешті Қыпшақты Әбілхайыр хан биледі. Ол Жошы әулетінен шыққан сұлтандарға күн көрсетпеді. Нәтижесінде Жәнібек пен Керей Моғолстанға көшіп барды. Есенбек хан оларды құшақ жая қарсы алып, Моғолстанның батыс шетіндегі Шу мен Қозыбасы аймақтарын берді. Олар барып орналасқан соң Әбілхайыр хан дүние салды да өзбек ұлысының шаңырағы шайқалды. Ірі-ірі шиеленістер басталды. Оның үлкен бөлігі Керей мен Жәнібек ханға көшіп кетті. Сөйтіп олардың маңында жиналғандардың саны 200 мыңға жетті. Оларды өзбек қазақтар деп атады. Қазақ сұлтандары 870 жылдары 1465-1466 жылдары билей бастады. Сұрақ сіздерге. Қазақ хандығының құрылуының екі алғышарты атап көрсетіңіз. Яғни екі алғышартын жазатын болсақ, рарай Қазақ хандығының құрылуына әсер еткен екі маңызды оқиғатын жазатын болсақ, Қазақ хандығы құрылғаннан кейінгі олардың алға қойған тарихи міндеттерін көрсететін боласыздар. Яғни бізде үшінші тапсырма бойынша 6 ұпаймен бағаладым. Қарай төртінші тапсырма. Кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өмірінің әсерін SWOT негізінде талдаңыз. Яғни кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өміріне әсерінің күшті жақтарын жазатын боласыздар. Екі жағын кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өміріне әсерінің әлсіз екі жағын жазатын болсақ. Кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өміріне берген мүмкіндіктерін жазсақ екі. Ары қарай кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өмірі үшін қауіп-қатерлерінің екі қауіп-қатерін жазатын болсақ. Төртінші тапсырма бойынша 8 ұпаймен бағаланады. Ары қарай бесінші тапсырма. Түрік қағанаты бүгінгі түрік әлемінің бастауы тақырыбында эссе жазыңыз. Бүгінгі күнмен байланыстырыңыз. Яғни кретве эссе тақырыбының толық ашылу керек. Екі нақты дәл келтіру керек. Бүгінгі күнмен байланыстыру, қорытынды ой түйін жазу керексіздер. Яғни бізде 5-ші тапсырма бойынша 5 ұпаймен бағаланады. Жауаптарына тоқталайық енді. Бірінші тапсырмамыз бойынша, яғни түрік қағанаты 552-63 жылдар аралығында өмір сүрген, батыс түрік қағанаты 63-74 жылдар, түркештері 704-726 жылдары, Қыпшақ хандығы 9-шы ғасыр мен 1290 жылдары. Яғни өзара байланыстары берілген мемлекеттердің барлығы түрік мемлекетінің құрамында болған тайпалардың құрған мемлекеттері болып табылады. Ары қарай екінші тапсырмамыз. Ерте орта ғасырлық мемлекеттер өз дәуірінде Ұлы Жібек жолының негізгі бөлігін бақылауда ұстанған,
Саудада, яғни бүгінгі күнде Батыс Еуропа және Батыс Қытай жолының негізгі бөлігі Қазақстан жері арқылы өтеді. Ал мәдениетте түрк дәуірінде, яғни 751 жылы Атлас шайқасынан кейін түркі халқы ислам дінін ене бастады. Яғни бүгінде қазақ халқының мәдениеті мен салт-дәстүрі әдет-ғұрпы ислам дінімен байланысты. Шаруашылығы түрік қағанатының халқы көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Қазақ халқының тарихына көз жүгіртер болсақ, негізінен мал шаруашылығымен айналысқан, бүгінде ауыл шаруашылығы Қазақстан экономикасының негізі болып саналады. Оқушылар, сіздердің егер де осыған ұқсас жауаптарың болса, қабылданады. Үшінші тапсырма. Қазақ ханының құрылуының екі алғышартын жазыңыздар. Яғни бірінші бізде этникалық тұрғыда Қазақ хандығының құрамына кірген тайпалардың барлығы түрік тілдес немесе түркіленген тайпалар. Екіншіден Әбілқайыр ханның жүргізген үздіксіз соғыстары. Қазақ хандығының құрылуына әсер еткен екі маңызды оқиғаны көрсетіңіз. Бірінші бізде 1462 жылы Моғолстан ханы Есенбұғанның қайтыс болып билік үшін ішкі талас тартыстың басталуы. Екіншіден 1457-1458 жылдары Қазақ сұлтандары Керей мен Жәнібектің Әбілқайыр хандығынан бөлініп Моғолстанға көшуі. Қазақ хандығы құрылғаннан кейін олардың алдында қойған тарихи міндеттер. Біріншіден көшпелі шаруашылықтың мал жайындарын пайдалануда Дешті Қыпшақ қаласындағы бұрыннан қалыптасқан тәртіпті қалпына келтіру. Екіншіден керуен жолының үстіндегі Түркістан өлкесінің қалалары, яғни Сығанақ, Сауран, Созақ, Отырар, Яссы секілді стратегиялық маңызға ие үлкен қалаларды Қазақ хандығы қарату. Кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өмірге әсерінің күшті жағы. Біріншіден, Қазақ қаласында жаңа саяси социалистік жүйе қалыптасты. Осыған орай қазақ халқының саяси белсенділігі байқалды. Мысалға алатын болсақ, Алаш партиясы 300 партиялары. Қазақ халқы ескі феодалдық тәртіппен арылып, жаңа жүйеге өтті. Кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өміріне әсерінің әлсіз жағы. Бұл бізде 4-ші тапсырма. Яғни қазақ халқында ежелден келе жатқан рулық жүйе жойылмауы. Екінші, бюрократияның қалыптасуы. Кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өміріне ықпал ету мүмкіндігі. Біріншіден, батыс елдермен саяси экономикалық байланыс орнатуға мүмкіндігінің туындауы. Екіншіден, геосаяси орналасуына байланысты Евразия құрлығындағы халықаралық қатынастардың орталығына айналуы мүмкіндігінің болуы. Келесі, кеңестік биліктің Қазақстанның қоғамдық саяси өмірі үшін қауіп-қатері. Біріншіден, қазақ ұлтына қатысты геноцид саясат ұстануы. Екіншіден, қазақ халқының ұлттық мүддесін шектеуі. Алтыншы ғасырда құрылған түрік қағанаты Евразия құрлығында ұлан-ғайыр жер көлемін алып жатты. Көрші мемлекеттердің бірімен тату-тәтті өмір сүрсе, енді бірімен соғыс жүргізіп, үнемі өзара аумағын үлкейтуге назар аударды. Батыс пен шығысты байланыстырған ұлы жібек жолының негізгі бөлігінде иелік еткендіктен экономикалық мүмкіндіктер де зор болды. Үлкен аумақты иелігінде ұстаған сырттан төнген қауіптің бетін қайтаруға күшті қайратты да жетті. Тіпті әлемді өзіне қаратпақ болған Шыңғысханның ықпалымен көшіп келген моңғол тайпаларына жергілікті халықпен сіңісіп түркіленген болатын. 102 жылдар бойы сыртқы және ішкі күштерге төтеп беріп, кең қанат жайған түрік тайпалары құрлықтың көп бөлігінде орналасты. Салты мен мәдениеті, діні мен тілі ұқсас келетін Түркменстан, Қырғызстан, Қазақстан, Өзбекстан сияқты мемлекеттер осы түрік тайпалары құрған мемлекеттер болып табылды. Бүгінгі күнде түрік мемлекеттер өзара достық, қарым-қатынас орнатып, ынтымақтасты өмір сүруде. Оқушылар, бүгінгі біздің 90-дық тапсырмамыз 30 ұпаймен бағаланды. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңыз, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 3-ші 90-дағы 90-дық жиынтық тапсырмасы аяқталды.
Келесі видеода 490-ның жиынтық тапсырмаларын сатып аламын. Сау болыңыздар.